Халық сөзі басылымының ұжымы ұлыстың ұлы күнін тойлады. Ұжымда ұлттық салт-дәстүр дәріптеліп, мерекелік жөн-жоралғы жасалды. Ән-жырдан шашу шашылып, ұлттық ойындар ойналды. Мейрамды осылай шадыман шаттығымен қарсы алуды дәстүрге айналдырған басылым редакциясы бұдан былай да ұлттық киімді күнделікті киюді ұйғарыпты. Редакциямыздың қызметкерлерінің барлығы ұлттық киім киіп жұмысқа осындай бір шат-шадыман көңіл күйде Наурыз тойлап жатырмыз. Бұл жерде асық ойыны бар, барлық салт жоралғылары бар. Сол сияқты ұлттық киімді біз негізінен тек қана Наурызда киіп келмей, күнделікті жұмысқа осындай жиын тойларға киіп келуге дағдылану керек біз деп ойлаймын. Сондықтан біз мына сол бастаманы басқаларға да ұсынып, қолдап жатса қанекей дегім келеді.